Сәлем, достар! Видео басталмай тұрып, каналыма тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыздар. Мен сіздерге тағы да бір қызықты ақпаратпен бөліскім келіп тұр. Сізді біреу прослушкамен тыңдап отыр ма, жоқ па, білу үшін звездушка, решетка, 21 решетканы басамыз және запрос жібереміз. Сол кезде сізге барлығы көрінеді: СМС, телефоныңызда, в общем, не бар, барлығы көрінетін болады. Вызов болсын, егер сіз тыңдап отырса, ана жерде, бірінші тұрған жерде, вызов деген жерде сізге номер көрініп тұрады, басы не болмаса аяғы деген сияқты. Енді оны өшіру жолы, егер тыңдап отырған болса сізді, қалай өшіреміз? Решетка, екі решетка, 002 решетканы басып, запрос жібереміз. Сол кезде сіздерге осылай шығады, барлығы өшті деген сияқты. Сіздермен болған мен, Әсия. Каналыма тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыздар. Сіздердің қолдауларыңыз мен үшін өте маңызды.